Ассалаумағалейкум. Қарайлас жобасынан тағы сіздерге заттар алып келдік. Қуан қазақ. Спасибо большое проекту «Қарайлас». Құтты болсын, құтты болсын. Шашу шаш жіберіңіз. Қарайлас қайырымдылық жобасы өз кәсібін бастағысы келетін мұқтаж жандарға қолдау көрсетеді. Мінекей, маған бүгін ақша түсті. Өте қуаныштымыз. Халықтың қолдауымен аударған ақшаларымыз түсті. Санаулы айдың ішінде сізбен біз бірлесіп, 6 отбасыға кәсіп аштық. Қыздарымның арманы орындалып жатыр. Бүгін машинасына ие болып жатырмыз. Мына кісі Сәуле әпкеміз. Қарайлас жобасына рахмет айтқым келеді. Алла разы болсын. Қаныбек ағамыз да халықтың ықыласына бөленді. Аллаға шүкір, Аллаға шүкір деген сайын негізі Алла тағала арттырам деген ғой. Алла разы болсын. Ата кәсіпті жалғастыру Мақсат ағамыздың арманы еді. Оған да қолдау көрсеттік. Сіздерге рахмет, көп көп рахмет, ерекше толқыттым. Жылдың аяғына дейін тағы да 7 отбасын аяқтан тұрғызуға сіз де үлес қосыңыз. Айтпақшы, кәсіп ашуға мұқтаждығыңыз болса, қарайласатын адамды іздесеңіз, жазыңыз.